Елде жалған ақпарат таралмауы тиіс. Әсіресе су тасқының кезеңінде халық арасында дүрбелең тудырмауы қажет. Бүгін мәдениет және ақпарат вице-министрі Қанат Ысқақов осылай деді. Ведомство басшысы деректерге мұқият болу қажеттігін ескертеді. Айта кетейік, бүгінге дейін 28 фейк ақпарат тараған. Әсіресе ауыз судың ластануы, бөгеттердің бұзылуы қаупі сынды қате дәйектер таратылады. Жалған ақпарат таратпауына барлық бақылаудың өкілдерін шақырам. Өткен өте маңызды дүние. Баршамыз осындай су тасқына қарсы немесе қайта құру жұмыстарын жалғасып жатыр. Сондықтан нақты тексерілген шынайы ақпаратты тарату өте маңызды.